неден бастасам екен? Шүкірейе ханым, сен сөз ұқпайсың ба? Бүгін қонақ күте алмайым. Бала ауырып қалды. Өтінем, бұл жерден кет. Бала ауырып қалды ма? Тезірек жазылып кетсін. Баланың шешесімен сол үшін сөйлестің бе? Ол қызына келетін болды ма? Кімсің сен? Саған не керек өзі? Саған не керек болса, маған да керегі сол, Зелиха ханым. Өтінем кет, маған тыныштық керек. Баланың шешесінен қорқасың ба? А? Қорқасың ба? Саған ақша төлемей қояды деп қорқасың ғой. Кімсің сен? Менің кім екенімді білесің бе? Кім екенімді көрдің бе? Мана сыңғырлаған дыбысты естіп тұрсың ба? Ендігі жерде алтын көмбең мен болам. Төбеңнен төмен қарай алтын құям. Естідің бе? Қара. Ақылың болса естейсің әрине. Менен саған не керек? Кереме ханым қайда? Үйде жоқ па? Ол үйде жоқ, Хазым мырза. Мен жібердім оны. Бір жұмысы бар екен. Келесі жолы менің рұқсатымсыз жіберме. Жарай ма? Әрине, айтсаң болды. Хош келдің. Сендерді күтіп қалдық. Бөлмеңе соққан едім, ұйықтап жатыр екенсің. Әкем қол қалаған соң келдім. Қызым, отыра ғой. Сені көрмегелі көп болды. Отыр. Сендерге жаным ашиды. Күйеуің сен ойлап, уайымдап отырған болар. Әже, анаңды күтпей кешкасты бастап жібердік. Ол ашуланбайтын шығар деп ойлайым. Оған алаңдама. Бара жатырмын. Мені күтпей ақ тамақтана беріңдер деді. Бұл өмірде бәрі бір нәрсені жасырады. Әсіресе мына сұр жылан. Барлық адамның бір сұмдық құпиясы бар. Біреулердің құпиясы көрініп тұрады. Енді біреулердің құпиясы тереңде жатыр. Бірақ біз тереңдегі құпияға жетеміз. Қайда барса да қыр соңынан қалмаймыз. Бүгін болмаса, ертең оны тығырыққа тіреймз. Міндетті түрде. Сенан мырза, Хазан ханым келді. Неге келдің? Мұнда не істеп жүрсің? Қазір Ягіз келеді. Не үшін келдің? Әңгіме әлі аяқталған жоқ. Кейін жалғастырамыз дедім ғой. Ақылымнан алжасатын шығармын. Сенің тағы үйіме келгенімді көрсе, Ягіз ашуланатын болды. Жүр, жүр, жүр. Мені күтсе болатын еді ғой. Жарық жанбай тұр. Уалла, саған келме деген едім. Ойыңа келген кезде келме дедім. Олар күдіктеніп қалады. Ал мен саған бәрінен жалықтым дедім. Болды, шыдамым таусылды. Ұлымды тауып бер.
Менің олымды тауып бер. Жаным, етті бұл пышақпен турамайды. Мен болашақ хирургпын, сондықтан турай берем. Анам келді. Алайын ба? Гекхан майсы жерін жақсы көреді. Бұл кесек тоған берме. Ештен етпейді. Майлы көрінбейді. Болды. Кеспе, пышақты қой. Өзім кесіп берем. Бәрін өзім істейм. Былай тұр. Ет кесіп жейтін пышақты неге әкелмеген? Түсінбедім. Кімді ертіп келгенімді қараңдар. Анасы? Тоқта, жаным. Тоқта. Анасы, көрдің бе кімді ертіп келгенімді? Шыдамым таусылды деп тұрмын ғой. Неге түсінбейсің? Қайсысы менің балам деп, бала шудан жалықтым. Ягыз ба, Синан ба? Олым қайсыз екен деп ойлаған сайын, жүрегім сыздайды. Қазан? Ах, жаным, сол әрең ұстап тұрғанынды көрдіңдер ме? Тоқта, қызым, тоқта. Қоя тұршы. Анаңды құшақтағын келіп тұрма, сені түсінем, жаным. Әй, кішкентай, қазы мұрса, мұна білдіршін анасын сағыныпты. Ол қазы сіздің туысыңыз ба? Күлкімді келтірмеңші, ол менің туысым емес. Енді кімнің қызы анашым? Бұл қыз негізі анасына келген. Ақыры жетті. Қане жүр, анаңа барайық жаным. Анаңды сағынған шығарсың. Қане қымбаттым, ол да сені сағынған болуы тиіс. Жүре ғой, балапан. Қане, балапан, жүре ғой, анаңа келдік. Кел. Ал.
Севда? Фазилет әпке? Қызды өз бөлмесіне бар. Бір-біріңді сағынып қалған шығарсыңдар. Мауқым бассын. Қане? Қане, қызым? Қане? Қане, қызым? Қане, Севда, бар ғой алтыным. Хазым ұрзамен өзім сөйлесемін. Бар, шабаданын ұмытпа. Хазан. Хазан. О, куда ему маған құжаттарын беру тесет? Енді не істейм? Айтшы, енді не істейм? Мен сенің уәдең әбден тойғам, шаршадым. Ал мен сенің қоқан лоқыңнан шаршағам. Аш есікті. Және оған айтарыңды айт. Қане? Мен бармайым. Неге? Хазан әлі маған ренжіп жүр. Тосын зи жасайын дегем. Оны кешке дейін жұмыста ұстайды, жарай ма? Тосын зи туралы қалай ұмыттым. Неге тұрсың? Артынан барда шындықты айтсаңшы. Бар? Айт. Қане бар? Синан екеуіңнің біреуің. Менің баламсыңдар. Тудымда Хазым мырзаға 1 миллионға саттым де. Бар, шындықты айт. Балалары қаһарман санайтын адам. Сенің балаңды сатып алғанын айт. Не болды? Неғып тесіреп қалдың? Артынан барсаңшы. Барда екеуіңнің біреуіңді заттәрізді сатып жібердім де. Енді ана кенім есіме түсіп, өз баламды тауып алайын деп жүрмін де. Барда шындықты айт. Ал бар. Барда айт. Қандай жағдай болмасын, баламды қайтарып алам де. Оны өсіріп баққан адам, яғни Хазым мырза, жолымды кескестеумен болды дерсің. Қане, барда бар шындықты айтып бер. Мен олай айта алмаймын. Бірақ саған айтарым бар. Сен олардың қайсысы? Менің ұлым екенін білесің. Оған менің күмәнім жоқ, Хазан. Байғыз қыз бар құпиясын айтып берді. Жас кезінде шалыс басыпты. Енді қызын қайда сиғызарын білмей жүр екен. Менен көмек сұрады. Қызын уайымдайтын ұқсайды. Мен оны сабырға шақырдым. Хазым мырза әлемдегі ең жақсы, мейірімді адам, бүлдіршінді өз қызындай қабылдайды дедім. Солай емес пе, Хазым мырза? Бұл сіз үшін қиын болмайтын шығар, Хазым мырза. Балалы үй базар деген, бірақ өкінішке қарай, бала дімкәс екен. Тілі жоқ, сөйлей алмайды. Сондықтан ешкімге бөгет бола қоймас. Ешкімге. Мұны ертерек айтпадыңдар ма? Енді қызды ертіп келген соң қуып шықпайтын шығармыз. Солай ма? Мен Севданың қызы бар екенін білмеппін. Оны сен қайдан білдің, анашым? Қызым, құлағың бар ма сенің? Әлгінді айттым ғой, маған бар сырын жайып салды. Оны қойшы, қай жерге тоқтап едім. Бүлдіршін туралы айтып жатқанбыз. Ясемен ханым, бұған сіз қалай қарайсыз?
Осында тұруына қарсы емессіз бе? Ясемин ханым үндемейді. Сіз не дейсіз, Гөкхан мырза? Білдіршінің осында қалуына қарсы емессіз бе? Айтыңызшы. Жоға, оны дегеніңіз. Мен балаларды жақсы көрем. Ясемин ханым, күйеуіңіздің сөзін естідіңіз бе? Ол балаларды жақсы көрем дейді. Тәтсінай өзінің. Севдатым ерте бой жетіпті. Дұрыс айтасыз, Гөкхан мырза. Өмір деген сондай. Жазмышты өзгерте алмайсың. Мен де оның қандай жағдайға орынғанын толық білмеймін. Бірақ міндетті түрде біліп алам. Ас дәмді болсын. Бұл тарихтың астарында не жатыр? Оны бір құдай ғана біледі. Өзіңе де ас дәмді болсын, Ясемин ханым. Мен Севдаға барайын. Қалай орналасқандарын білейінші. Көріп келейін. Астарыңыз дәмді болсын. Мен одан бала туа алмайым. Маған ол бала өмір бақи масыл болады. Енді бала туғым келмейді. Себебі мына баланың болашағын қамтамасыз ете алмайым. Далада қаламыз. Сені де ана дейді ау. Жүзі қара. Қайда бара жатырсың, Джемиле? Енді сенің күнің батты, Джемиле. Бұдан былай менің қыздарымен байланыспай тұрып, жүз рет ойланатын боласың. Сен өзің сөз бербедің ғой. Ягіз Америкаға кетіп бара жатқанда уәде бергенсің. Я уәде бергенмін есімде, бірақ қазір айнып қалдым, айнып қалдым. Себебі баласын ақшаға сатқан әйелге көмектескім келмейді. Енді не істер екенсің, көрейік. Қане көрейік. Я саттым. Саттым. Сен оны не үшін істегенімді білмейсің ғой. Солай бола тұра, менің жанымды жаралай түсесің. Сен де қазым сияқты қаты кезекенсің. Ол менің баламды нәресте кезінде тартып алды. Ақшасын судай шашып, менің жолымды кесіп тастады. Ол тіпті. Мен әрең жасатқан ДНК-ның нәтижесінде өзгертіп қойыпты. Бірақ мен берілмедім. Өліспей, беріспей. Себебі, сен менен бірдеңе жасырасың. Олай болса шыныңды айт. Мен де баласын ақшаға сатқан әйелдің сөзін тыңдап көрейін. Не де бақталар екенсің, қане естейік. Бәлкім менің көзімді жеткізіп, балаңмен қайта қауышарсың. Бұл құпияны мен өзіммен бірге қабірге ала кетем. Тіпті қауыш алмасам да, баламның игілігі үшін жағашпайым. Жағашпайым. Мен саған да, сенің құпияңа да, аналық махаббатыңа да сенбейм. Сенбейм. Сен бір кезде ақша үшін одан бас тартқансың. Мені сенсін десең, тағы бір рет бас тарт. Анасы екенің рас болса, тағы да солай істейсің. Түсінікті ме? Солай істейсің. Өлсем де бас тартпайым. Түсінікті ме? Бас тартпайым. Сен де анаң сияқты екенсің. Бұлай істемеуің керек еді. Енді осың үшін жауап бересің. Қоқан-лоққы жасай бер. Бірақ саған олардың өмірін күл-талқан етуге жол бермейм. Шақшадай басым шарадай болды. Жар қойшып қалған нес? Қайсысын басат нет? Thank you.
Сенен басқаның бәрін күтіп едім. Бірақ мұнандай сұмдықты күтпеппін. Бұлай ана болғаның құрсын. Ана емес, көкөксің сен. Таш жүрек неме? Тіпті жылан еке жылан да баласын тәлкетпейді ғой. Сен қандай анасың өзі? Сенен мұндайды күтпеген едім. Өткенде менің қызыма не дедің? Айтшы. АБВГ-ды деген жоспарларым бар. Әліппейде қанша әріп болса, сонша жоспарым бар дедің бе? Фазилет, сенің жоспарларыңа пысқырмайды, Ясемен. Оданда мен дұшпандарымның осал жерін тауып, жалп еткізбеймін бе? Бұдан былай сен менің уысымдасың. Ашсам алақанымда, жұмсам жұдырғымдасың. Не істейсің маған? Не істейсің деймісің? Мен әділеттің орнағанын қалаймын. Джемиле ханым, сен қызыма жала жаптың, түрмеге қаматтың. Бұл кезде өзің бейқам өмір кештің. Қызымның орнына келтенді түрмеге тығып, менің аузымды жабам деп ойладың ба? Фазилет оныңа көне қоймас. Сен қазымға өзің бар. Кінәңді мойындайсың да түрмеге өзің отырасың. Ұқтың ба? Әйтпесе саған күн жоқ. Көр де тұр. Бұдан былай, бұл жеке жайда менің және менің қызымның айтқаны болады. Менің қызымның. Әйтпесе жерге қазықтай қағам сені. Осыны ешқашан ұмытпа. Мен ештеңені мойындамаймын. Мойындамаймын. Одан да тұрған жерімде құрта сал. Сонда опаңай құтылам деп тұрмысың? Дәмесінің зорын. Сен Фазилеттің сырын білмейді екенсің. Мен ондай адал адам емеспін, Джемиле. Джемиле ханым. Не дегенім есіңде ме? Сен бір күн емес, мың күн емес, өмір бақи. Күн құрғатпай жылап өтесің, ұқтың ба? Мен солай дедім ба, жоқ ба? Менің атым Ясемен. Джемиле деме. Джемиленің көрмегені жоқ. Ясемен. Ясемен ол қиналмайды. Ол қиналмайды. Баса, өзіне қол салады. Солай. Тоқта! Тоқта деймін, не істеп кеттің? Не істеп кеттің сен? Өсті боп оңай сұтылып кетем деймісің? Таста деймін. Кім айтып тұрмын? Мен сенің құтылып кетуіңе жол бермеймін. Бұдан былай. Сен де менің уысымдасың. Алла жазаңды берсін. Енді күйеуіңе не дейсің? Қане ойлан, қандай сылтау айтасың? Гелхан мырза, немереге тесіреп қалғансыз. Әйеліңізге көмектеспейсіз бе? Қолы қанап кетті.
Рыза, я Семен ханымды ауруханаға апар. Ах. Солай ма? Оның да көкірек көз ашылған екен ғой. Синан, абайсызда шындықты біліп қойғаныңа қатты өкініп тұрмын. Бірдеңе десеңші. Өтінем, сөйлеш. Қанша уақыттан бері жасырып келесің? Мен жасырып жүрген газет қиындылар есің деме? Синан, мен мұны ешкімге айталмадым. Сағанда, Ягызға да тіс жармадым. Батылым бармады, түсінемісің? Ағаң екеуің үшін жасадым. Мұның қаншалықта ауыр тигенін түсінем. Түсінбейсің. Сен ештеңе де түсінбейсің, Хазан. Себебі сен ондай сезімнен жұрдайсың. Мені бұл әлемде ешкім де түсінбейді. Бұл дүниеде қызында тосын сүй жасап, татуласайын деп келгенде, мынандай жағдайға ұрынған менен басқа кім бар, айтшы? Ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Тосын сүй. Синан егемен, тосын сүй. Не мен? Не ағам, екеуміздің біріміз, бөтен біреудің бауырында өсіп біз. Міне саған, тосын сый. Туған анамыз. Бізді қаншақшаға сатты екен, қаншақшаға. Екеуміздің қайсымыз егеменнің асыранды баласымыз. Қайсымыздың жолымыз болар екен. Қайсымыз бақытқа бөлінер екенбіз? Қайсымыз қолда бардан? Қайсымыз жүректегі сенімнен айырлар екенбіз? Басымыз саудаға түскен қайсымыз? Қайсымыз баласынан безінген ананың баласымыз? Айтсаңшы, не күндемейсің? Сенде ондай сезім жоқ. Көрдің бе? Бірақ сен бәрінен маңызды нәрсені білесің. Әлгі ел дұрыс айтады. Сен қайсымыздың өгей екенімізді білесің. Синан, мен сене, Нәрмен, өтінем.
Синан, менен ештеңе сұрамай-ақ қой. Жалынам, Синан. Мен жауап беретін адамды білем. Жоқ, Синан. Барам, әкемнен сұрайым. Жоқ. Синан, тоқташ. Синан, олай істей көрме. Сен бұған әлі дайын емессің. Ал, мен сабырға кел. Синан, өтінем. Сабыр етші. Синан, өтінем. Олай істеме. Қазан? Синан, мұның не? Тұр, тұр. Тұр. Мертігіп қалған жоқсың ба? Не істеп жүр өзі? Саған қол көтергісі келді ме? Жоқ, қол көтерген жоқ. Болыспай-ақ қой, өзің дірілдеп кетіпсің ғой. Ол саған тосын сый жасайым деп кетіп еді. Екеуіңе не болды сонша? Мен оның артына баруым керек. Тоқта. Ол неге сені итеріп жіберді? Не болды? Араласпа. Өтінем, араласпаш. Құдайым ай. Өкінетіндей бірденге өрініп қалмаса кен. Жалынам, жалынам, жалынам. Құдайым ай, жалынам. Күндердің бір күні сені ажалдан құтқарам деп еш ойламаппын. Айызың қанды ма? Осы күнге қалай жеттің деп ойлап тұрмын. Саған не болған жалпы? Маған сол қызық болып тұр. Осындай таш жүрек, безбүйрек адамға қалай айналдың? Іштен шыққан шұбар жыланыңды тағдырдың тәлкегіне қалай тастадың? Жарайды. Ол жағында жұмысым жоқ. Тек маған мұнан айтшы. Сен балаңды қансырап тұрғаныңда мойным бұрып қарамаған адам үшін тастағансың ба? А? Не болды? Сонда қандай ұшпаққа жеттің? Айтшы маған. Ол тіпті саған не болды деп сұрағанда жоқ қой. Я, Фазилет ханым. Сен дәл таптың. Күйеуім менің жан жүрегімен жек көріп кетті. Сен ақыл дедің ғой. Ал енді тап. Мені иттен әрмен жек көретін адам. Неге ажыраспай жүр? А? Не үшін? Айтқане. Ажыраспаса тұзағыңа түсіріп алғансың. Я, дұрс айтасың. Менің тұзағыма түсті. Сен де мені тізе бүктірем деп жүрсің бе? Ол қыз саған көмектесе алмайды. Бекер алып келгенсің. Мен туралы не айтсаң да, Гёкхан менімен ажыраспайды. Себебі менің көзірім бар. Ал сенде ше? Сенде ештеңе жоқ. Неменеге күлесің? Неге күлдің? Сен тіпті не үшін күлгеніңді де білмейсің. Мен неге күлгенімді жақсы білем. Күніңнің санаулы қалғанын біле тұра, жанталасқан сұрқияға күліп отырмын. Сен бір рет бізге кесіріңді тигізгенсің. Енді оның қайталануына жол бермейм. Мен тірі тұрғанда ешқашан қайталанбайды. Күйеуіңе қандай қамыт салғаныңда шаруам жоқ. Маған десеңдер, бірің өліп, бірің қалыңдар құтыңдар ма? Бірақ бір білерім, егер сен шынымен күйеуіңді тізгіндеп алған болсаң, тамырыңды кеспес едің. Оқтың ба? Мені мұқият тыңда ба? Джемиле, кімнің көздірі мұқты екенін уақыт көрсетер. Бірақ егер кінәңді мойындамайтын болсаң, менен жақсылық күтпе.
Өз еркіңмен мойның алмасаң, бұл үйде күн жоқ деп сана. Фазилет сенің өміріңді тозақ қайналдырады. Арза, кеттік. Ясемин ханым ше? Ясемин ханым тазауада серуендегісі келіп тұр. Біраз жүріп қайтсын. Кеттік. Балақай, бер шықшы, кел танысайық. Ханшайым, келе ғой. Неткен ел шықсың? Анам оның тілі шықпат деп еді. Есімі кім? Эдже, біз күні бойы жол жүріп шаршадық. Ол сенен ұялып тұр. Ертең сөйлесекші, жарай ма? Севда, ол шынымен сенің қызың ба? Егер бірдеңеге көңілдерің толмаса, маған айтарсың, жарай ма? Мен келдім. Ақыр жеттім ау. Анашым, қайдан келдің? Қоя тұршы қызым. Алды мен Севдамен сөйлесіп алайын. Оны мен де сөйлестім. Екеуіміз әбден сырластық қой, Эдже, е? Мұның қалай, қызым? Келмей жатып, Севданы жалықтырып жібергенсің бе? Қане, бөлмеңе бар. Бара ғой, анашым, сені бөлмемде күтем. Жақсы, қазір барам. Бар. Құлағым сізде, Фазилет әпке. Ал енді не дейсіз? Я саттым. Саттым. Не үшін олай істегенімді білмейсің ғой. Солай бола тұра. Менің жанымды жаралай түсесің. Сен де қазым сияқты қатыгез екенсің. Ол менің баламды нәресте кезінде тартып алды. Ақшасын судай шашып, менің жолымды кесіп тастады. Тіпті мен әрең жасатқан ДНК-ның нәтижесінде өзгертіп қойыпты. Бірақ мен берілмедім. Жауап берші, Синан. Тұтқаны көтер жәнді. Қане, көтерші. Тезірік жүре аласыз ба? Олай істей көрмеші, Синан. Өтінем, қателеспе. Қане. Мұна білдіршінді қолыма ұстаттың да бір жапырақ қағазды қыстыра салдың. Сені ұстап бермейін деп. Тілімді тістеп қалдым. Мен оның туған анасымын дей алмайым. Түсінікті ме? Оның маған не қажеті бар? Маған түкке қажеті жоқ, мен олай істемейм. Сонда бейкін әперштенің тағдырына қол сілтеп. Мойныңа күні арқалағаның жақсы ма, қызым? Не деп кеттің, Фазилет әпке? Мен не үшін мойныма күні арқалауым керек? Ол менің қызым емес қой. Неге олай істедің? Сон айтшы маған. Бер жүрші. Отыр. Отыр. Түсініңше, мен саған бүкіл жайты ашып айтуым керек сияқты. Басынан бастап. Жеке жайға кіргенде,
алдыңнан шыққан сымбатты мырса, есіңде ме? Оның есімен Гекхан мырса. Мына бүлдіршін, сол мырзаның заңсыз қызы. Иә, таң қалдың ба? Мен де қатты таңырқадым. Аузым ашылып қалды. Тәп-тәтті, иә? Әр қарай тыңда. Сол Гекхан мырза қызынан бас тартты. Түсінікті ме? Анасы соның күйігінен өлді. Алла ұлық қой, есебін тауып бізді кездестірді. Ана ойел маған қызын жетектетіп жіберді. Алып кет деді. Енді мен баланы далаға тастай алам ба? Олай күнәға батпайын дедім. Обал ғой. Севда, сен де жетім емессің бе? Жетімдіктің тақсіретін аз тартқан жоқсың. Бен наз болмағанда күнің қандай болар еді? Оны түсіндім, әпке. Бірақ Гекхан мырза қызын неге танымады? Тіпті қарағанда жоқ қой. Ол танымады. Себебі бір ретте көрген емес. Намыссыз неме. Мен Гекхан мырза мен Ясемен мына қызға бауыр басып, жақсы көріп кетсекен деймін. Олардың әлі баласы жоқ қой. Бірақ оларды асықтырмайық, қызым. Әр нәрсенің кезі болады. Алдымен бір-біріне үйренсін, кейін уақыты келгенде бар шындықты айтамыз да ата-анасымен таныстырамыз. Фазилет әпке, сен бәрін ойластырдың ба? Алла разы болсын. Бірақ бұл қалай болар екен? Ештеңеден қорықпа, қызым, қорықпа. Бәрі ойдағыдай болады. Эх, жаным менің. Осының бәрі мына балақайдың болашағы үшін ғой. Обал, сауап деген болады. Ал енді әпкеңе мына бүлдіршінге бас көз болам деп уәде бер. Бересің бе, жоқ па? Айта ғой, қызым. Уәде бересің бе, жоқ па? А? Мына елдің құтыруын көрдің бе? Өзі жақсы көрген қызды ертіп келген Азет. Енді қызын сүйрете келіпті. Тыңдап тұрым, Хазым мырза. Нәрмен шеберхананы жинап қой. Иә, жақсы мырза. Әлжі ханымнан сұраныпсың ғой. Бұдан бұлай тек менен сұранатын боласың, ұқтың ба, Кериме? Әйтпесе мені аңдай алмай қаласың ба, Хазым? Мұны сен өзің тілеп алдың. Мен сенің әрбір қадамыңды бақылап отырам. Ұқтың ба?